Өскеменде ақпараттық технология саласындағы ең үздік идея авторларының басын біріктірген форум өтті. Аталған жиын барысында жыл бойы түрлі көрмелерде ел назарына іліккен ерекше жобалар таныстырылды. Олардың арасынан табиғи апат кезінде немесе үй шаруасында қолдануға болатын ақылды техниканың түр-түрін кездестіруге болады. 9-шы сыныптың оқушысы Руслан Тоқаев су басу қаупінің алдын алу үшін қолданылатын құрал ойлап тапты. Жоба құны 120 мың теңге. Өлкеде су қоймалары көп болғандықтан ол бұл идеясының жерде қалмасын іші сезеді. Соңғы өткен көрмелердің бірінде облыс басшылығының да назарын аударып, үздік ондықтар қатарына іліккен. Бұл құрылғы жыл мезгілін таңдамайды. Кез келген су қоймасында орналастырып қоюға болады. Осылайша су тасқыны қаупі төнген жағдайда лезде ақпарат жеткізеді. Ал Данияр Рахымберден аэроинженерия саласын дамытуға мән беріпті. Құрастырған жолаушылар ұшағының үлгісі шетелдіктерді тәнті етіп, Англиядағы ірі әуе тасымалдаушылар конкурсына жолдама ұтып алды. Ол ұсынған ұшақта электр жүйесі мен турбо желдеткіш бір-біріне тәуелсіз дара жұмыс жасайды. Например, неисправности двигателя или нехватки топлива, пилот всегда имеет возможность посадить самолет на одну из систем. Семейден келген Әлшер Мәулетов теңге алу ойының компьютерлік үлгісін таныстырды. Үш тілде өтетін ойын 10 кезеңнен тұрады. Өнертапқыштың бұл идеясы жазда стартап жоба ретінде 1 миллион теңге грант ұтып алды. Ендігі жоспар ойынды ұялы телефонға жүктеу. Осы арқылы қазақтың ұлттық спорт ойындарын өзге елге насихаттауды мақсат етіп отыр. Өзге ұлттың балалары жаңаға теңгеміздің не екенін, киіз үйдің не екенін, қазақтың даласы, сондай ұлттық музыка, күй өнерінің қандай екенінің жаңағы ойнай отырып көре алады. Ұстаздардың бағалауынша жастардың ақпараттық технология жетістерін игерудегі қадамдары қуанарлықтай. Олар тың идеялар мен ерекше шешімдер ұсынуға ұмтылады. Сондықтан форумдағы жобалар бірінен бірі асып түседі. На этом мероприятии зарегистрировалось. Бұл жиында 11 жұмыс тіркеуден өтті. 16 мен 29 жас аралығындағы өнертапқыштар қатысып жатыр. Яғни тек оқушылар ғана емес, студенттер де өз мүмкіндіктерін көрсете алады. Осындағы бастамаларға қарап, біздің өлкенің ақпараттық технология саласындағы болашағы зор деуге негіз бар. Енді бұл жастар өзге өңірдегі замандастармен бірге Нұр Сұлтан қаласындағы республикалық форумға қатысады. Ол жерде үздік танылғандар 1 миллион 700 мың 500 мың теңгелік грантқа ие болады. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24.